Алғаш болып халық алдында Алмалы ауданы әкімі есеп берді. Жыл көлемінде жасалған жұмыстарды саралап, тұрғындардың мазалайтын сауалдарына жауап берді. Сұрақтардың басым бөлігі қоғамдық көлікпен тұрақ төңірегінде. Я думаю, менің ойымша біз бұл мәселені шеше аламыз. Өткен жылы енгізілген Янгейл жобасы бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Өздеріңізде байқаған шығарсыздар. Бұл әрине уақытты талап етеді. Барлығын шешуге тырысамыз. Янгейлдің жобасы бұл ауданды да қамтыған. Ауданда мемлекет пен кәсіпкерлердің серіктестігі арқасында 15 әлеуметтік және спорттық нысандар бой көтеріпті. Әрі аймақтағы өндіріс орындары 136 миллиард теңгенің көлемінде тауар шығарған. Демек, шағын бизнестің арқасында қала қазынасына 93 миллиард теңге түскен. Сонымен қатар, мұнда 260-қа жуық жабай сауда орындары сүрілген. Тастақ, Жұлдыз, Никольский және Кәрім базарлары жуық арада жаңаша кейіпке енетін болады. Жауабы шешілмеген мәселелер де жоқ емес. Оның ең бастысы балабақша мәселесі. Осы орайда ауданымызда кәсіпкерлердің арқасында 120 орындық екі балабақша салынады. Мұндай балабақшалар мен мектептер Түрксіб ауданында да бой көтереді. Ал қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша 12 көпқабатты үй қолданысқа беріліп, 16 үй ағымдағы жылдың шілде айында өз иелерін таппақ. Бұл аудан тұрғындарында қоғамдық көлік мәселесі мазалайтын көрінеді. Өткен жылы осында есеп беру барысында тұрғындардан 65 сұрақ келіп түсті. Оның барлығы есепке алынып, шешімін тауып жатыр. Ал басты сұрақ ол қоғамдық көліктерге байланысты болып отыр. Осы мақсатта жасалып жатқан жұмыстар аз емес, шешімін табуға тырысамыз. Түрксіб ауданының әкімі жасалған жұмыстарға тоқталды, алдағы жоспарларымен бөлісті. Тіпті тұрғындарды мазалап жүрген сұрақтарына жауап берді. 2015 жылы аудан бойынша өндіріс көлемі 82 миллиард теңгені құраған. Тиісінше тұрғындарды жұмыспен қамту бойынша 2014 жылмен салыстырғанда 1,5%-ға артқан, ал орташа жалақы көлемі 120 мың теңгені құрапты. Азамат Әуесхан, Ялкуннан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.